Сәлем достар! Вавилонның өлілі бақтарынан бастап, Родос алыбына дейін заманауи технологиялардың арқасында ежелгі әлемнің ең үлкен сәулет туындылары біздің көз алдымызда пайда болады. Neo Man Studios бағдарламашылар тобы әлемнің 7 кереметін виртуалды қайта құруды барынша дәлдікпен жасауға тырысты. Жоба бойынша жұмыс барысында мамандар археологиялық деректерді, ежелгі құрылыстардың тарихи сипаттамаларын және олардың қазіргі өнердегі бейнелерін пайдаланды. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Әлемнің 7 кереметінің ішінен осы күнге дейін тек біреуі ғана қалды. Ұлы Гиза пирамидасы, Хеопс пирамидасы. Сондықтан оның сыртқы келбеті пайда болуы туралы дау жоқ. Қалған 6 ғажайыпқа келетін болсақ, олардың сыртқы түрі шамамен алынған. Бүгінгі бейнемізде біз сіздерге солар жайлы айтатын, көрсететін боламыз. Ендеше кеттік. Гизаның ұлы пирамидасы. Пирамида біздің дәуірімізге дейінгі 2584-2561 жылдар аралығында Египет перғауыны Хуфу, Хеопс үшін салынған. Әктас және гранит блоктарынан тұрады. Ертеде жылтыр ақ әктастың тақталары пирамиданың бетін жауып тұрды. Уақыт өте келе бұл плиталарда жергілікті тұрғындар өз қажеттіліктері үшін ұрлаған. Пирамиданың жоғарғы жағы алтыннан құйылған таспен безендірілген. Пирамиданың ең жоғарғы бөлігі пирамидион деп аталады. Ғалымдар құрылымның бастапқы биіктігі шамамен 150 метр болған деп санайды. Бүгінде бұл шамамен 138 метр. Вавилондағы аспалы бақ. Аңыздардың біріне сәйкес, оларды Вавилонда біздің заманымыздан 605-662 жылдар аралығында Навуходоносор екінші патша салған және Аметис патшаның әйеліне сыйлық ретінде ұсынған. Басқа аңыз бойынша, бақшаларды Навуходоносор 2-2 ғасыр бұрын Вавилонда билік еткен Семирамид патшайым салған. Бақтарда алыстан әкелінген өсімдіктер, мысалы өрік, қара өрік, анар өскен. Ал бақтардың өзі сарқырамалармен және ұзын трассалармен безендірілген деп болжануда. Бүгінгі күні тарихшылар әлемнің бұл таңғажайыптығына күмән келтіреді. Өйткені Вавилон мәтінінде сақталған бұл құрылым туралы ештеңе айтылмаған. Археологиялық қазба жұмыстары кезінде бақтардың болуының іздері табылған жоқ. Вавилонның ілулі бақтарын біздің заманымыздан 1 ғасырда өмір сүрген кейбір ежелгі авторлар ғана атайды. Эфестегі Артемида ғибадатханасы. Грек ғибадатханасы 120 жыл бойы салынды. Құрылысы біздің заманымыздан 550 жылы аяқталды. Алайда біздің заманымыздан бұрынғы 356 жылы ғибадатхана қирады. Ежелгі тарихшылардың пікірінше, оның өзі атақты болу үшін Эфес тұрғыны Герострат өртеп жіберген. Ғибадатхана ежелгі грек құнарлығы мен аңшылық құдайы, жер бетіндегі барлық тіршіліктің иесінің қамқоршысы Артемида деп, оның құрметіне тұрғызылған. Зевс мүсіні. 5 ғасырда ежелгі грек мүсіншісі Фидиам тұрғызған. Мүсін негізінен алтыннан жасалған, сонымен бірге піл сүйегі мен ағаштан жасалған. Тарихшылар алтын Зевс 17 метрге көтерілген деп мәлімдейді. Ежелгі грек авторларының жазуынша, осы мүсіннің қасындағы адам жәндіктерге ұқсайды екен. Зевс ежелгі гректің жоғарғы құдайы, сонымен қатар аспан, найзағай мен дауыл құдайы, әлемнің билеушісі ретінде саналған. Галикарнас кесенесі. Мавсол үшін Кария билеушісі біздің эрамызға дейінгі 351 жылы салған. 19 ғасырда ашылып бастаған кесенені археологиялық қазу кезінде ғалымдар адамдардың мүсіндерінің үзінділерін, ұзындығы 1-6 метрге жететін арыстан мүсіндерінің коллекциясын тапты. Кесене шамамен 45 метр биіктікте болған. Құрылым 300-ден астам мүсіндермен безендірілген және оның жоғарғы бөлігінде 4 атпен күйме айдап жүрген Мавсолдың мүсіні болған деп есептеледі. Құрылым бірнеше жер сілкіністерінен аман өтіп, 16 ғасырда қираған. Родос алыбы. Родос алыбы ежелгі грек күн құдайы Гелиостың мүсіні. Ол шамамен біздің заманымыздан 280 жылы Родос қаласында тұрғызылған.
Оның биіктігі 33 метр болатын. Ол жарты ғасыр бойы тұрды. Біздің заманымыздан бұрынғы 226 жылы болған жер сілкінісінен жойылды. Александрия шамшырағы. Фарос аралындағы маяк биіктігі 130-дан 150 метрге дейін. Біздің дәуірімізге дейінгі 280 жылы салынған. Құрылымның жоғарғы жағында айна орналасқан. Ол күндізгі уақытта күн сәулесін шағылыстырады. Матростар, яғни теңізшілер, маяктың жарығын жағадан 56 километр қашықтықта көре алды. Кешке айна орнына от жағылды. Құрылыс 8-14 ғасырлардағы жер сілкінісі кезінде қатты бұзылды. 15 ғасырдың соңында маяктың қирандылары Кайт Бей цитаделін салу үшін толығымен бөлініп алынды. Осымен бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Бүгінгі бейнеміздің қай бөлігі сізді таң қалдырды? Өз ойларыңызды комментарийге, яғни пікір алаңға жазып қалдырыңыздар. Достарыңызбен және WhatsApp секілді желілерге бөлісіп қойыңыздар. Және қоңыраушаны басып, келесі бейнені бірінші болып көріңіздер. Келесі кездескенше, YouTube'тың қызығын бөліскенше достар.